16 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Эфирде аптан айшықты оқиғалар баяндайтын заң ортақ бағдарламасы. Эфир тізгінде мен Әсел Манарбекқызы. Ведомствоаралық комиссия мүшелері вейптерге, зиянды сұйықтықтарға және хош иістендіргіштерге толық тыйым салу туралы шешім қабылдады. Бұл туралы Республика партиясы Телеграм каналында хабарлады. Хабарламада айтылғандай, бұған дейін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Республика партиясының фракция мүшесі Нұргүл Тау ел премьер-министріне депутаттық сауал жолдаған болатын. Сауал қазақстандықтардың балалар, жасөспірімдер мен жастар арасында вейптердің таралуын тоқтатуды талап еткен өтініштеріне негізделген. Депутаттың айтуынша, ведомствоаралық комиссияның мүшелері бірауыздан вейптер сатуға, импорттауға, экспорттауға және өндіру толық тыйым салуға дауыс берді. Қаржы министрінің мәліметі бойынша, соңғы 2 жылда вейп айналымы 300 есе, ал балалар мен жасөспірімдер вейп тұтынуы саналы жыл ішінде бірнеше есеге дейін өскен. 2,5 жыл ішінде елімізге шамамен 3 миллион дана вейп әкелінген. Шахарда этномедиация бойынша семинар өтуде. Шараға қоғамдық және кәсіби медиаторлар, мемлекеттік қызметкерлер, тәртіп сақшылары мен қоғам белсенділері қатысып жатыр. Үш күнге жоспарланған семинарда қатысушылар конфликтологияның басты негіздерін, этносаралық қақтығыстарды реттеудің әдістері мен тәсілдерін үйренеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша медиацияның даудамайдан айырмашылығы жанжалды жылдам, өзара тиімді шешуге және жанжалдасушы тараптарды татуластыруға мүмкіндік береді. Негізі осы шара 5-ші жантамыз бізде медиация күні, сол медиация күніне орайластырып өткізіп жатыр. Республикалық деңгейдегі тренерлер келіп отыр. Бұл тренерлер жаңа конфликтология бағытында және медиация бағытында үлкен жаңа тәжірибесі бар екі тренеріміз келді. Бұл шара былтырда ұйымдастырылған. Осы шараға бүгінде де 50 адам қатысып отыр. Бұл бүгінгі таңда біздің қоғамға керек мәселе. Қандай да бір даудың алдын алып, оны шешу. Мінекі осы бағытта біз өткізіп отырмыз. Бұл Түркияда жерлестеріміз мінген шағын автобус. Соққының қатты болған сонша көліктің сау тамтығы жоқ. Оқыс оқиға кеше болған еді. Сыртқы істер министрлігінің мәліметінше 12 отандасымыз Алания қаласында экскурсияға бара жатқан, бірақ жылдамдықты қаттасырған жүргізуші жүк көлігіне келіп соғылған. Мына кадрлерден ол анық көрінеді. Туристерді ерткен гид пен жүргізуші сол жерде тіл тартпай кетсе, екі Қазақстан азаматы ауыр жарақатпен шұғыл ауруханаға жеткізілген. Қажетті ота жасалғанмен біреуі көз жұмды. Өкінішке орай алған ауыр жарақаттар салдарынан бір отандасымыз бүгін көз жұмды. Консул қайтыс болған отандасымыздың туысқандарымен тұрақты байланыста және барлық қажетті көмек көрсетуде. Қаза тапқан турист Маңғыстау облысының тумасы. Кейбір мәліметтерге қарағанда оған Түркияға қыдырып баруға турды бала шағасы алып берген екен, алайда ажал құшып отыр. Қазір марқұмның ұлы Аланияда, ал өзге 11 қазақстандықтың өміріне төнген қауіп жоқ. Оның төртеуі бала. Жалпы осындай жағдайда туристердің құқығы қалай қорғалады? Шығынды кім өтейді? Турфирма мамандарының айтуынша, шетелге қыдырып шыққан жерлестеріміздің арасында түрлі оқыс оқиғалар жиі болып тұрады. Сондықтан қажетті көмек көрсетілу үшін өз бетінше емес, тур алып медициналық сақтандыру арқылы саяхаттаған дұрыс дейді. Егер де турагентство мен туроператор мен барған жағдайда туристердің құқықтары страховкамен және туркодпен қорғалады. Белгілі бір жағдайларға байланысты турист жағдай зардап шеккен жағдайда барлық шығындары сол страховкамен, медициналық страховкамен сақтандырумен жабылатын болады. Зияткерлік меншікті қорғау бойынша жыл басынан бері еліміздегі әділет органдарына 65 мыңнан астам өтініш түскен. Арыздың басым бөлігі авторлық құқыққа қатысты, ал облыста жыл басталғалы 5 арыз қаралған. Олар мекеменің логотипін өзге біреу заңсыз пайдалануына байланысты тіркелді. Қазір аталған мәселеге байланысты тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар, сала мамандары халықтың зияткерлік меншік саласы бойынша сауаттылығын арттыру мақсатында 20-дан астам семинар өткізген. Халықтың зияткерлік меншік саласы бойынша сауаттылығын арттыру мақсатында әділет департаменті мен зияткерлік бөлімімен насихат жұмыстары жүргізіліп, мектеп оқушылары және жоғарғы оқу орындарымен жаңа түсіндірме жұмыстары жүріп, 11 семинар өткізілді. Атамекен кәсіпкерлер палатасы және шағын және үлкен
ірі бизнес кәсіби иелерімен 10 семинар өткізіліп, олардың көкейкесті сұрақтарына жауап беріліп атыр. Берілді жалпы, осында кездесулер өткізілді. Жыл басынан бері облыстық сауда және тұтынушылар құқығын қорғау департаменті тұтынушыларға 25 миллион 979 мың теңге қайтарды. Алтайдың ішінде 862 өтініш түскен, 480-і қанағаттандырылып қалғанына түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Түскен өтініштердің дені тауарларды айырбастау және қайтару, билеттерді қайтару кезінде ақшаны қайтарудан бас тарту мәселесі, сондай-ақ даулы қатынастарды сотқа дейін реттеу тәсілдеріне қатысты, дейді жауаптылар. Тұтынушылардың құқығын қорғау заңы 2010 жылы қабылданған, соңғы өзгерістер 2020 жылы енгізілген. Сол өзгерістерге сәйкес бүгінгі таңда кез келген арызды қарайтын бізде үш сатылы жүйе қалыптасқан. Яғни бірінші сатылы бұл, егер де сіздің тауарыңызды қабылдамай саудагерден бас тартып ақша қаражатын қайтармаған жағдайда 14 күн мерзіміңіз бар. Сол 14 күн мерзімнің ішінде сізге наразылық жазу керексіздер. Бірінші наразылық ерікті түрде жазылады. Егер электрондық сауда болса, электрондық почтасына салып жіберуге болады. Инстаграмда дайректке немесе WhatsApp желісі арқылы жолдауларыңызға болады. Облыстық мәслихаттың әлеуметтік және құқықтық тәртіп мәселелері жөніндегі комиссиясының кезекті отырысында өңір тұрғындарының денсаулық сақтау және кепілді медициналық көмекті тегін алу мәселесі талқыланды. Аймақта қазір 80-ге жуық медициналық мекеме жұмыс істейді. Соның 50-ден астамы жекеменшік клиника болса, қалғаны мемлекеттік ұйымдар. Бірқатары міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі арқылы қызмет көрсетеді. Денсаулық сақтау саласының мамандары мен депутаттар қатысқан жиында стоматологиялық қызмет бағасын өзгерту, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне бөлінетін қаражат пен жарна төлеу, игерілмеген қаржы мәселесі көтерілді. Жиын соңында комиссия басшысы қозғалған проблемалардың қолданыстағы заң аясында шешілетінін айтты. Барлық ұсыныстар да заңның шеңберінде шешіледі. Егер мәселе көтеріліп, ол мәселелердің барлығы заңға сыймайтын болса, не болмаса, қазіргі таңда қолданылып отырған әртүрлі нормаларға, ережелерге қарама-қайшылық келетін болса, оны біз шешіп бере алмаймыз деп айта алмаймыз. Ал заң тұрғысынан шешілу керек мәселелердің барлығы бұл шешіледі. 79 мекеме осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен сол тұрғындарға кепілдік көлемде тегін медициналық көмек көрсетеміз және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакеті бойынша көмек көрсетілу бойынша келісімшарттар жасақталған. Мәмс жүйесі енгізілгеннен бері мысалы өте күрделі оталар жасалып жатыр. Бұрынғы жасалмаған оталар мысалы облыс деңгейінде жасалмаған, мысалы біздің тұрғындар көбінесе Алматы, Астана қаласына барып сол кездерде көмек алатын. Әлеуметтік сала болғандықтан бұл жерде наразылық та болады. Ол наразылықтың барлығы енді жүре-жүре жөнделеді. Құрметті көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Заң бәріне ортақ, тәртіпке бағынайық. Сіздермен бірге болған мен Әсем Манарбекқызы. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.